Бразилияның Гояния қаласында қоғамдық көлік қызметін жақсартуды талап еткен шерушілер автобустарға от қойды. Наразылық акциясына 400-дей адам қатысқан. Олар Метробас транспорттық компаниясының 6 бірдей машинасын өртеп, 9-ын тас атып зақымдаған. Сонымен қатар шерушілер өзге де тасымалдаушы кәсіпорындардың көліктерін тас талқан етті. Тәртіпсіздіктерге байланысты қалаға апаратын басты күре жол 6 сағатқа жабылған. Соңғы хабарға қарағанда жағдай полиция бақылауында.